Иә, кең байтақ қазақ даласы. Ақ иықпен найзамен жауға бермей жан қиып, бабаңның берген мұрасы. Ұлы дала қан құшты бостандық пен бақ үшін. Талай батыр мерт болды қазақтың елі жер үшін. Қанша кетті қыршын жан, тамырдан шабылып шежіресі, жайқалған талай бәйтерек үрім бұтақпен жер кешті. Бақтын ұрпақтың майданда қиған жандарын, бабалардың төгілген ақтадық бағандарын. Батырларға лайықты тұяқ бұзба естілі, ұқсаймыз ба қылықпен ұрпағына елдің тектілі. Бұл күнде бізде неміз бар, бабаларға шаттанар. Бұл күнде елде кімің бар, тұлға деп жұртқа мақтанар. Әділетсіз, жемқор билік бар, парамен өсер жүйең бар, болашаққа сенім жоқ, үмітсіз, рухсыз жұртың бар. Мықтылауға иіліп, жай адамға дөкейміз. Тойғанақта батыр боп, бейшік көрсек үркейміз. Арыстан бөрі ұрпағы, соңғы хан көрген түсінен, ұрысқа бақа шаян боп, құрт құмырсқа боп құрттадық, айырылып қасиет дәстүрден. Абылай ханды іздеймін, қазақты қарғыннан сақтаған. Бұқар жырауды іздеймін, хан сүйегінен сөз өткен. Әнет бабаны іздеймін, 300-ге бірдей сөз айтқан, үш биімді іздеймін, қара қылды қақ жарған. Кенесарыны іздеймін, ата жолдан таймаған, данышпан Абайды іздеймін, өркениетке шақырған, алаш арыстарын іздеймін, тәуелсіз жолды бастаған, Бауыржанды іздеймін, намысты нанға сатпаған. Дін Мұхаммедті іздеймін, билігін таза ұстаған. Тұлғаларды іздеймін, тұлға боп қайда жүрсіңдер? Қасиет жоғалтқан ұрпақты жолына салып бабаңның, жаңғыртып қайта рухтарын, жөнге салып бейшікті. Жан алмай неге сөндіңдер? Асхат Базарханұлы. Ұрпақты ұлағатты дамыту қоғамдық қоры.